күлпәштің киімінге бораман тартқанғаннан шығатын күлкі. Қазір күлемейсің ба? Мен мысалы күл десем, абай айтады өзі, күлкіні арсыз деп. Соған қалай ойлайсың? Ұйқы да арсыз ғой. Ұйқы арсыз екенде біз ұйықтамай күнімен жүрмейміз ғой. Күлкінің бірінші мақсатына ғана көп көңіл бөліп кеткен сияқты, ол жаңағы халықтың көңіл күйін көтеру. Күлкі күшілердің қаруы деген. Күліп жүрейік ағайын. Айтуға оңай.